Құрметті телекөрмендер, орта толсын студиясында қонақта поэзияға жаны құмар, сонымен қатар дәл осы салада түрлі жетістікке жеткен біздің жас болашақ маманымыз деп айтсақ болады. Алуа Мұхтар, сәлематсың ба, Алуа, қалың қалай? Сәлематсыздар ма, қалайсыздар, рахмет шақырғандарыңызға. Бүгін дүниежүзілік поэзия күні, дәл осы мерекемен шын жүректен құттықтай отыра, алғашқы сауалымды қойғым келіп отыр. Жалпы поэзияға деген қызығушылық қай кезден басталды? Поэзияға деген қызығушылық менде 3-ші сыныптан бастады. Мен алдағы уақытта, қазір мектеп бітірушісімін, қазіргі уақытқа шейін мен поэзиямен айналысып келемін, мен бірақ ешқандай өкінбеймін. 3-ші сыныптан бастап мен қызығушылығым арта берді, сөйтіп мен арғарай өзім дамыта бердім, десем болады. Бүгінгі таңда түрлі поэзиялық сайыстарға, кештерге қатысып тұрасың ба? Әрине, қатысып тұрамыз. Қаладағы көптеген кітапханаларда оңтүстік мөрелі ақындардың іс шараларын өткіземіз, соларға атсалысып, жүргізуші болам, өзімнің сол кісілердің шығармашылықтарын оқып беремін. Жалпы енді мынау поэзия деген кезде әйенді әркімнің өзінің сүйікті ақын жазушысы болады, өзіңдікі кім? Менікі Мұқағали Мақатаев пен Мұхтар Шаханов. Жастарға поэзияға шақырар ма едің дәл осы салаға бет бұрыңдар деп, осы поэзиямен айналысқалы бері өзіңнің ішіңде бір рухани тербеліс болды ма? Сонымен қатар бір мінезіңде өзгерістер пайда болды ма? Әрине, мінез өзгереді екен. Жалпы адамдармен сөйлесу үшін де сөз сөйлеп үйрену керек. Өзің ойыңды толық жеткізу үшін де сөйлеп үйрену керек. Көпшіліктің ортасында ұстауыңның өзі бір үлкен әсер етеді сол поэзияға. Жастарды әрине шақырам поэзия оқуға. Себебі рухани дамиды, рухани байлықтарыңыз дамиды. Алдағы уақытта сөздік қорларыңыз көбейеді. Өкінбейсіздер? Негізі мынау поэзия қазір өзің білесің, мына әлеуметтік желіде әсіресе жастар бір-біріне челлендж деп айтып жатады, жолдайды, қандай да бір ақынның өзіне ұнайтын өлең шумақтарын осы поэзия кеші ретінде, бірақ ол онлайн тұрғыда болады да. Осындай іс-шаралар өзің өткізіп көрген бе едің? Яғни эстафета жолдап досыңа бір өлеңді оқып бересің де, келесі эстафетаны осындай есімді досыма жолдаймын деп. Карантин кезінде онлайн болып қалдық, өкінішті. Сондай кезде біз сыныптастарымызбен бір-бірімізге эстафета жолдаған болатынбыз. Қазіргі таңда бәрі шүкір бітіп, қазір енді офлайн форматта қатысып жатырмыз барлық нәрселерге. Осы күнге дейін өзіңмен жұмыс жасау үшін, поэзияға кәсіби тұрғыда келу үшін, қандай курстарға немесе жаңағыдай арнайы оқытуларға жазылдың? Жастардың уақытын тиімді ұйымдастыру орталығы бар. Поэзия сыныбына мен сол 3-ші сыныптан бері қатысамын сол жерге. Ал қазіргі таңда Қаратау дәстүрлі өнер мектебі ашылған болатын, сол жерде жалғастырып жатырмыз сол поэзияны. Жастардың поэзияға деген көзқарасын қалай бағалайсың? Әлі де жұмыс жасау керек пе? Оларды дәл осы салаға насихаттап тартуға жетпе? Әрине, насихаттау керек. Бұл біздің өзіміздің ана тілімізде ғой енді барлық нәрсе. Мен шақырамын барлық жастарды. Өз ана тілін білмеген адам енді жетесіз деп айтады ғой. Ары қарай ана тілдеріңізді дамытып, өздеріңіз сөздік қорларыңызды дамытып, бұл нәрсені ары қарай дамыту қажет деп ойлаймын. Осы енді мереке қарсаңында біздің көрермендерді қуантып, өзіңнің сүйікті ақыныңның бір өлең шумағын нақышына келтіріп оқып берсең. Әрине. Мұқағали Мақатаев, арыз жазып кетейін. Бүгін менің туған күнім, ой пәләй, мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім ақ, тәңірдің бір жартпай ақ қойғанай. Мына дүние неге жатыр үндемей? Алаулатып, тойдың шоғын үрлемей, құшақ-құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атың міндемей. Мына жұртқа жақпадым бәлдемен. Босқа өмір сүргенім бе әлдемен, халқым сенің қасиетіңді білем деп, бекер әуре өттім екен әуремен. Айтамын деп, қуанышым, мұңымды, басқарнаға бұрдым бәлкім жырымды. Бәрі бір мен, өзіңмен бір боламын. Өзге дағы, тепсе дағылыңды. Тойланбасын,
Тойланбасын нетейін, сый көрмей-ақ, той көрмей-ақ өтейін. Қаламымды бер шымаған бәйбіше, болашаққа ар жасып кетейін. Рахмет. Ой, рахмет. Керемет, мына байқап отырсақ, дауыс ырғағында да, я, өзгешілік пайда бола бастайды. Яғни дикциямен де жұмыс жасағансың, айлысы, солай ма? Әрине, барлық нәрсені үйретеді ғой сол поэзияда. Өзіміз жетекшіміз бар Мара Мұхтарова қызы, сол кісіге мен үлкен алғысымды айтамын. Мен сол кісінің арқасында көптеген жетістіктерге жеттім. Қазір осы жерде отырғанымның себебі де сол кісінің арқасы деп ойлаймын. Енді өзіңіз мынау актерлық шеберлікпен осы ақындық жаңағы өлеңдерін осы поэзиялық тұрғыда деп айтамыз, иә, түрлі осындай мәнерге келтіріп тұрып, актерлық шеберлікті қосып тұрып оқып, сол бір өлеңге жан бітіретін сыңайлы болып көрінеді. Осы тұста мынау енді дикцияңды байқап жатырмыз. Әрбір интонацияны, иә, әрбір сөздегі интонацияны қоюды бүгінгі таңда енді жақсы меңгерген сыңайлысың. Енді алда тек қана сәттілік тілейміз. Жалпы байқауларға кеп тоқталатын болсақ, республикалық деңгейдегі байқауға дейін жеткен кездер болды ма? Иә, болды, өте көп ондай жағдайлар. Атырауға барып, Ақ көгершін фестиваліне барған болатын. Мен ол кезде 4-ші сынып оқитын едім. Өзімнен үлкен сыныптағылармен жарысып, сол жерден бірінші лауреат иеленіп келген болатынмын. Көптеген республикалық фестивальдерге қатысқан болатынмын. Айта берсем көп, мысалы, Мұқағали оқуларынан да қатысқан болатын, ол кезде мен бас жүлдені жеңіп алған болатын. Яғни әрі қарай да тоқтамаймын дейсің ғой. Иә, әрине. Болашақта кім болғың келеді? Қандай саланың маманы? Болашақта осы журналистиканы или театр жағын таңдамақшымын. Яғни өнер, шығармашылық жаныңа жақын ғой. Егер осы журналистика саласын таңдаған кезде, иә, адамның бойында жалпы қандай қасиет болу керек деп ойлайсың? Бірінші, өзіне сенімді болу керек. Бірінші, сенімді болса, барлық нәрсені жеңіп шығуға болады ғой. Және де, қалай айтсам болады? Табандылық қажет, иә? Журналистика саласы сырттан қарағанда оңай көрінгенмен, оның іші қызыққа толы. Сондықтан бірінші кезекте өзіңнің айтқан өзіне сенімділік, әрине ол кез келген салада қажет. Табандылық мінезің болу керек, сонымен қатар білімің жоғары болу керек. Адамдармен жұмыс жасау үйрену керек. Кітапты көбірек оқу керек деп кеңес берер едім, енді өзімнің тарапынан. Бүгінгі таңда қандай жанрда кітапты оқығанды жақсы көресің? Әрине, ол ақын жазушылардың өлеңдері, шығармалары, олар әдеби рухани саған байлық берсе, сонымен қатар өзге де жанрдағы кітаптарды оқисың ба? Өзге де жанрдағы кітаптарды оқимын, но көбінесе орыс тілде. Орыс тілде. Жалпы мынау орыс тілді жаңағы жаттаулар деп айтамыз, иә, жазушылардың өлеңдерінде оқып жатасың ба? Иә, былай оқып жатамын, Пушкиндікін болай, бірақ сонда да өзімнің ана тілім жақынырақ болып тұр. Біздің жастарға, өзіңнің құрбыларыңа, иә, айтар қандай кеңесің бар? Артыңнан еріп жатқан іні сіңілдерің, өзіміздің ең бірінші ана тілімізді біліңіздер, үйреніңіздер. Еш нәрседен қорықпай, өздеріңізге сенімді болып, бізге келіп, үйренсеңіздер болады. Себебі көпшіліктің алдына да шығу оңай емес қой. Оның барлығын бірден шыға салмайсың, барлығын үйрену керек, көру керек, қиыншылықтардан өту керек. Сондықтан қорықпаңыздар. Алға қарай ұмтыла беріңіздер. Жарайсың. Саған тек қана сәттілік тілейміз. Бүгінгі поэзия күні тағы да құтты болсын дегіміз келеді. Көп рахмет саған, Алуа. Құрметті телекөрермендер, баршаңызды дәл осы поэзия күнімен тағы да құттықтауға рұқсат етіңіздер. Әрине, бірінші кезекте ол әр адам өзінің мамандығын, өзінің саласын таңдайды, десе де қазіргі таңда біздің жастардың поэзияға деген қызығушылығы күн санап артып жатыр десек қате айтқанымыз емес. Тіпті әлеуметтік желінің өзінде қандай да бір жастың парақшасына кіріп қалсаңыз, міндетті түрде өзінің сүйікті ақынының өлеңдерін оқып жатады. Ендеше, сіздер арнадан ауыспаңыздар, алда өзге де пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламыз. Нар ТВ телеарнасы қосулы болсын.